Ақтөбенің индустриалды аймағында бос орындар жоқ. Бүгінде пайдалы алаңның 74% жұмыс істеуде. Барлығы 21 жаңа өндірісті іске қосу жоспарланып отыр. Жыл соңына дейін мұнда 4 жаңа өндіріс ашылады. Тағы 17 инновациялық жоба әзірлену сатысында. Өңірге инвестициялар тарту және жаңа жұмыс орындарын ашу жөнінде Айдос Мәлікұлы толықтырсын. Бұл кәсіпорында жүктерді тасымалдауға арналған полипропилен қаптары тігіледі. Компания 2 гектар жер алып, Ақтөбе полимер фабрикасын салу жобасын қорғады. Жоспарда матаның өзінен бастап дайын өнімге дейін өнім шығару жолға қойылған. Изначально привлекло то, что... Бастапқыда мұнда инфрақұрылым, газ, жарық, суды 49 жылға жалға алу бар екендігі қызықтырды. Біз қазір 3-ші жыл жұмыс істеп жатырмыз. Осы жылдар ішінде қызметкерлер сан артты. Басында бар болғаны 20 адам болатын, қазір 40-қа жоқ адам жұмыс істейді. Біздің өнімдер сұранысқа ие. Зауыт керамикалық плиткамен керамогранитттерді дайындап шығаруда. Бұл ірі жобалардың бірі. Оның құны 9 миллиард теңгеден астам. Кәсіпорынның қуаттылығы жылына 5 миллион шаршы метрге дейін плитка шығаруға қауқарлы. Тауардың басым бөлігі көрші мемлекеттерге экспортталатын болады. Қазір құрал жабдықтарды монтаждау және мамандар қабылдау жүріп жатыр. Мұнда 200-ге жуық жұмыс орны құрылды. Электр жабдықтары бойынша мамандар, операторлар сұранысқа ие. Процесс автоматтандырылған. Бүгінгі таңда жақсы, жоғары білімі бар білікті мамандарды табу өте қиын. Негізінен қазір жастардың тәжірибесі аз болып тұр. Ақтөбе индустриялық аймағында 7 өндіріс жұмыс істейді. Барлығы 340 жұмыс орны құрылды. Жыл соңына дейін тағы 4 кәсіпорын пайдалануға беріледі. Өңірлік үйлестіру кеңесінің отырысында құны 5,5 миллиард теңге болатын тағы 3 жаңа жоба мақұлданды. Бұл жыл Латин өндіретін зауыт, металл өңдеу және импорттық арнайы техниканы жөндеу орталығы. Бұл жобаларда 2 жыл ішінде 180 жұмыс орнын құрумен іске асыруды жоспарлап отырмыз. Ақтөбе инвестиция аумағы тарапынан жер учаскесін бөлу бөлігінде сүйемелдеу жүргізілуде. Содан кейін қазіргі уақытта осы жобаларға жер учаскелерін бөлу, рәсімдеу және одан әрі жобаларды жобалау бойынша жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Ақтөбе индустриалды аймағында барлығы 28 инвестициялық жоба бар. Бүгінгі күні 200 гектар жердің 70%-дан астамы игерілген. Инвесторлар 1 гектарға кемінде 120 миллион теңге салуы тиіс. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Александр Грабрев, ТДК 40 телеарнасы Ақтөбеден.